Саламатсыздар ма, эфирде Азаттық Лайф. Бүгін біз журналистерге қысымның себептері деген тақырыпты әңгіме қозғаймыз. Біздің студиямыздың бүгінгі сарапшысы, саясаткер Әміржан Қосанов. Әбеке, қош келдіңіз. Соңғы уақыттарда жалпы Қазақстанда біршама журналистерге қатысты қылмыстық істер қозғалды. Бірнеше сайттар жабылды, Жасалаш газетіне айыппұл салынды, Адамбол журнал жабылды. Енді барлығын санай берсек, қазір оның саны біршама болып қалар. Бірақ дегенмен соңғы уақыттағы ең бір журналистер қауымдастығына қатты әсер еткен оқиға ол журналистер одағының төрағасы және ұлттық баспасөз клубының жетекшісі Сейітқазы Матаевтың ұсталуы. Ол кісі 22 ақпан күні уақытша тергеу изоляторына қамалды. Жалпы осы іске байланысты сіздің комментарийіңізді білгіміз келеді. Ең алдымен дәл осы оқиғаны сіз өзіңіз қалай қабылдадыңыз? Бұл бір күткен оқиға ма еді? Сіз енді оқиғалардың ішінде жүрсіз. Осы журналистерге қатысты. Мүлдем күтпеген оқиға болды. Өйткені күту дегеннің өзі біз үйреніп қалдық қой. Билікке сын айтып жүрген, оппозицияда жүрген, қатты-қатты сөздер айтып жүрген азаматтардың басына бұлт үйіріліп, әйтеуір бір әкімшілік болсын, қылмыстық болсын, жазалар қолданып сөйтіп жүрген, біз оған етіміз үйренді. Ал Сейітқазы Матаев ол сондай бір билікке ат ойлап қарсы шығып, оппозициялық ұрандарды айтып, аттан деп, митингілер жинап, сайлауға түсем, билікке таласам деп жүрген азамат. Біз оны жасыратын жоқ, осы күнге дейін өзінің, қазіргі елді басқарып отырған президентке дейін өзінің құрметін, сыйластығын ашық айтып жүрген, жасырмаған кезінде сол президенттің баспасөз қатшысы болған және сондай дәл осы билік шүйлігіп қайткенде де осыны аузын жабу керек, сөйлетпеу керек дейтіндей тұлға емес. Әрине, қоғамдық өмірде Сейітқазы Матаевтың орны бөлек. Мысалы, мен оны бір соңғы кезде байқап жүргенім, сол баспасөз клубын ұлттық құрып және журналистер одағын басқарып жүргенде ол мысалы қатып сеніп қалған шенеуніктермен еркін баспасөздің арасындағы бір алтын көпір рөлін атқаруға тырысып келе жатыр. Жалпы алғанда сіз енді осы Матаевтың осылай ұсталуы, жаңағы тергеуге шақырылуы ешқандай қисынға келмейді. Қазіргі Қазақстандағы саяси ахуалдың мысалы, еркін баспасөзге кедергі жасау деген бір концепцияның ішіне кірмейді бұл Сейітқазы Матаев. А олай болса, енді басқа себептер шыға бастайды. Және оның ішінде ең алдымен әрине Қазақстандағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің арнайы мәлімдемесі шықты. Өзіңіз көрген болар сол мәлімдемені. Ол жерде мәлімдемеде өте үлкен сомалар айтылады Матаевқа қатысты және ашық сөзбен Матаев жасаған қылмыс өте ауыр болып саналады деп үлкен-үлкен сомалар аталған. Жалпы дәл осылай сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің мұндай мәлімдеме жасауы бұл ненің белгісі? Олар бір нақты бір дәлелдерге қол жеткізгеннен кейін барып жазып отыр ма, әлде бұл бір заң бұзушылық деп есептейсіз бе? Қалай бағалайсыз? Мен өз басым Сейітқазы Матаевты кәнігі шенеунік биліктің мектебінен өткен шенеуніктер қалай қызмет жасайды, қалай мемлекеттік сатып алуды орындайды, қандай тендерлерді ұйымдастырады, бүге шүгесіне дейін білетін кәдімгі тәжірибелі қайраткер деп білем. Сондықтан ол отырып алып дәл жаңағы агенттік айтқандай ұлттық бюро дейді ғой, жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро айтқандай сондай тіпті құдай сақтасын жаңағы миллиардтаған теңгеге пайда тапты, одан 300 миллионнан астам салық төлемеді деген сөзіне мен сенбеймін. Екіншіден бұның мен астарын айтайын. Егер де бәлкім қалай болғанда да қоғамның реакциясы болады, халықаралық ұйымдар бар, біздің президент арагідік шетелге шығып тұрады, шетелге шыққасын еркін баспасөзбен кездеседі, сол кезде Қазақстанда орын алған небір демократияға томпақ келетін
жайттарға сұрақ қою мүмкін, солай емес пе? Сондықтан дәл осы тұрғыдан алғанда мен ойлаймын, дәл Матаевқа қарсы күштер, солай атайық, Матаевқа қарсы күштер, олар басқаша формула тауып отыр. Яғни біз оны ұлттық жаңағы клубта оппозицияға мінбе беріп жүр, немесе Қастак агенттігінде кейбір биліктегі шенеуніктерге тиісіп жүр, ямыса журналистер одағында жүріп, сөз бостандығын қатты қолдап жүрген үшін емес. Сондай бір адам ойламаған жерден, сондай жаңағы тек қана шенеунікке, жемқорлық деген шенеунікке тән нәрсе ғой енді. Мысалы, Сейтқазы Матаев шенеунік емес. Ол қоғамдық ұйымның жетекшісі. Сондықтан дәл осындай адам сенгісіз айып тапсақ, онда біз ертең оған бір жаза қолданып атсақ, біз ешқандай демократия, сөз бостандығына қарсы шығып тұрған жоқпыз. Біз тек қана жемқорлықпен күресіп жатырмыз деп атау үшін жасалып жатқан сияқты. Ал жарайды, менің дәл осы ұлттық бюроның мәлімдемесіне байланысты тағы да сұрағым бар. Бірақ оған дейін Сейтқазы Матаевпен бірге осы іске байланысты айыпталып жатқан азаматтың бірі ол Матаевтың ұлы Әсет Матаев, ол Қазтаг жетекшісі, Қазтаг агенттігінің басшысы. Сол Әсет Матаевтың сол күні тергеу изоляторына шақырылып, тергеуден шыққаннан кейінгі берген пікірі бар еді бізде. Соған назар салайық. Оперативники нас привели к начальнику департамента Алматы Шаттыку Утееву. В его кабинете был замначальника департамента, оперативного департамента с национального бюро с Астаны. Вот, они сказали, что мы на вас можем открыть новые уголовные дела. Это сказал замначальник оперативного департамента. Не проходите точку невозврата, вы подумайте. В Астане ранее отец встречался, его как бы просили, сейчас электоральный период, не проводите никаких пресс-конференций. Полтора месяца, начиная с 12 января, мы молчали. Я считаю, что в этом деле заинтересованы высшие чиновники Казахстана. Ну, это не группа людей, это несколько человек, может быть, двое, трое, вот, которые, у них есть корыстная своя цель забрать здание в Алмате, в центре, в Астане у нас находится напротив Акурды здание. Вот, забрать информационное агентство Қастак, потому что оно очень популярно. Қандай жағдайда да, айыпталған адам, қандай да бір қудалауға түскен адам, ол қорғанады. Қорғанған кезде әртүрлі себептерді айта бастайды. Әртүрлі өзінің дәлелдерін келтіре бастайды. Сіздің ойыңызша, қазір осы Матаевтардың мәлімдемесі және Матаевті қолдаушылардың мәлімдемесімен, бәлкім сіз де сол жаңағы қолдаушылардың ішінде боларсыз. Мына сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің дәлелдерін қалай салыстырған болар едіңіз? Таразының екі басының қайсы ауыр? Біріншіден мына кінәлі еместіктің кінәсіздіктің презумпциясы бар дейді ғой. Сондықтан сотқа дейін елге жайып ол сондай қылмыс жасады деп менше айтуға болмайды. Ол жалғыз Матаев емес, кез келген тұлғаға қатысты. Және сөзіңізді бөлейін, мынандай сөйлем қолданылған ұлттық бюроның сөзінде. Совершенный Матаевым коррупционный и экономический преступление дейді. Яғни жасалған қылмыс деп, болған қылмыс деп тұр, бұл жерде күдікті деген сөзі айтылып тұрған жоқ. Совершенный Матаевым преступление деп тұр. Бұл қаншалықты бір заң бұзушылық, және бұған жауап беретін мекеме, жауап беретін бір орындар болу керек пе? Кім жауап сұрайды? Міндетті түрде ол менше Матаевтың адвокаттары тікелей айналысатын нәрсе деп ойлаймын. Құқықтық негіздерін қарау керек. Бірінші, ұлттық бюро әрине жемқорлықпен күресу керек. Және жемқорлықта ол Матаев бола ма, басқа бір белгілі тұлға бола ма, кез келген заңды бұзған адам жауапқа тартылу керек. Тіпті ол халықтың сүйіктісі болып, осы бүкіл халық соған иіліп отырған адам болса да. Ол заңнан тыс ешкім жоқ. Ол формула дұрыс болу керек. Сондықтан Матаевта меніңше қазіргі таңда, енді жаңағы Әсет айтып отыр, 12-ші ақпаннан бері, қаңтардан бері осы іс басталып жатыр. Енді бір жарым ай болған екен. Олардың өздерінің уәждері, өздерінің дәлелдері болу керек. Өйткені егер де ондай дәлел болмаса, Әсет бүйтіп сөйлемес еді. Бәлкім Әсет сол алдын ала тексеріс, тергеу мәселесі мәмілеге келіп, жаңа бір сөзінде айтты ғой, бізді кінәні мойындаңдар, мойын қалсаңдар, сендер осындай жеңілдік болады деген әңгімені айтты деп. Егер ондай
өздерінің кінәлі екенін сезген болса, бәлкім осындай жариялыққа бармай, әкесі мен баласы Матаев жаңағы басқаша шешім болды. Сондықтан мен өз басым сол Асеттің де сөзінен, кешегі екеуінің әкесі мен ұлының мәлімдемесінен байқағаным, олардың өздерінің кінәсіз екенінің дәлелі бар. Яғни өз ішкі сенімдері бар сияқты. Сенім бар, ішкі сенім бар. Тағы да қайталап айтам, Матаев ол өте тәжірибелі шенеунік, ол біледі және меніңше ол өте білімді, жан-жақты білімі бар, тәжірибесі бар. Сондықтан ол отырып бір жаңағыдай заңсыз құжатқа қол қойып, немесе заңсыз бір әрекеттерге барады деп мен ойламаймын. Бәлкім ұлттық бюроның қолында бір құжаттар бар шығар, көрсетсін. Әуеке, жақсы. Енді біз бұл жерде әрине журналистік бір тұрғыда бұл өте үлкен оқиға болғандықтан, және журналистер одағының басшысы ол күнде қамалып, күнде оның үстінде үлкенсіз қозғалып жатпағандықтан, біз өзіміз таза журналистік кәсібіміздің шеңберінде ғана әңгіме қозғай аламыз. Біз енді сот үстіне, тергеу үстіне араласу ешқандай ниетіміз жоқ. Әу бастан мұның басын ашып алғанымыз жөн. Біз бұл мәселеде біз бейтараппыз деуге болады. Бірақ дегенмен жалпы қоғам үшін осындай әсер етіп жатқан оқиға, бұны әртүрлі болжаушылар бар. Мысалы, өзіңіздің бір әріптес серіктесіңіз деуге болады. Енді Гүлжан Ерғалиева Матаев ісінде жалпы шетелдік ықпал болуы да мүмкін деген пікір айтыпты. Яғни оның ішінде мына Қазтактың тек Қазақстанда ғана емес, тіпті көрші аймақтарға да ақпарат тарататындығын ескерсек, сондықтан да шамасы басқа елдердің арнайы қызметтері тапсырыс беруі де мүмкін дегендей пікір білдіріпті. Бұған байланысты не айтар едіңіз? Енді сарапшылардың біразының мен пікірін оқып шықтым. Бір-бірімен келіспейтін тұстары бар. Біреу жағы рейдерлікті қолдайды. Матаев оппозиция емес дейді. Біреулер керісінше рейдерлікті жаңа Әсет Матаев та айтып тұр. Ол өздерінің жаңағы ұлттық баспасөз клубының ғимараттары дәл Ақорданың алдында орналасқанын, Алматыда ол жаңағы ескі ең бір жоғарғы кеңестің фотостудиясы болады. Фурманов көшесінің бойындағы өте бір қаланың бір ең көрнекті орнында орналасқандығын соны айтып тұрмыз. Ол әртүрлі айтып жатыр. Менің өзім ойым Матаевті жай тұлға емес. Матаевтің де өзінің мысалы біз дейміз ғой, биліктің ішінде президенттің алғашқы баспасөз хатшысы. Иә, жоқ, біз айтамыз ғой, биліктің ішінде ықпалды топтар мен тұлғалар бар дейміз. Ол да ықпалды. Қолында шенеуніктік қызмет болмаса да, ол жаңағы ұйымы арқылы, өзінің тәжірибесі арқылы, ортасы арқылы, билікте жүрген азаматтармен қарым-қатынасы арқылы өзінің де ықпалы бар. Сондықтан мен жоққа шығара алмаймын. Біріншіден менің жорамалым Матаев өзінің жүріс-тұрысымен, өзінің алға қойған мақсаттарымен, бәлкім бір элита ішіндегі билік элитасын, билеуші элитаның ішіндегі бір кикілжіңдерге, кейбіреулермен келіспей, сондай бір болуы мүмкін деп ойлаймын. Және бұған дейінде ол кісінің бір кездегі ақпарат министрі Ермұхамед Ертісбаевпен ортасында үлкен бір дау тартыстың болғаны есіңізде шығар. Иә, сіз оны жария тартысты айтып отырсыз ғой. Біздің өмір жария құпия, бізге білінбейтін тартыстар. Сондықтан мен оны жоққа шығара алмаймын. Сол тұрғыдан, меніңше бұл оқиға кешенді тұрғыдан қарау керек. Әртүрлі оқиғалар бірігіп кетуі мүмкін дейсіз ғой. Келіп, рейдерлікте жаңағы бәрі бірігіп мүмкін дейсіз. Рейдерлік меніңше соның салдары сияқты. Ең бастысы сол осы биліктегі өзінің ықпалы бар, сөзін өткізе алатын, керек болса, қажетті жағдайда президенттің өзіне де жүгіне алатын. Енді бұрын жұмыс істеді ғой. Меніңше бір ортақ баспасөз хатшысы болды. Айтпақшы, сіз де осы премьер-министрдің баспасөз хатшысы болған адамсыз. Мен жасыратын жоқ, мен Матаевтың президенттің баспасөз хатшылығынан кетіп, премьердің баспасөз хатшысы болғаннан кейін Матаевтың кабинетіне кірген адам мен, Матаевтан кейін келген. Сондықтан мен оның ізбасарымын. Сол баспасөз хатшылығы жағынан. Ал баспасөз хатшысы жалпы ол өзінің тікелей басшысына қаншалықты жақын болады? Олардың былай өзінің жеке қабілеттілігіне байланысты ма? Әлде баспасөз хатшысы деген көп кеңседе көп клерктің бірі ме? Ол біріншіден бастықтың өзіне байланысты. Өйткені көмекші баспасөз хатшысы кім болады? Бастық шешеді. Екінші баспасөз хатшысына байланысты. Ол өзінің жұмысын қалай көрсете алады. Менше, мен мысалы өз басым ойлаймын. Ал жалпы Матаев мысалы дәл президенттің баспасөз хатшысы болды, Назарбаевтың мысалы алғашқы баспасөз хатшысы болды.
ол кісінің жаңағы сол президентке бір қарым-қатынасы соншалықты жылы жақсы қалыптасты ма, және ол қаншалықты қалды? Мен ойлаймын, өте жақсы қалыптасты. Өйткені қазіргі осы мына тіпті саясатқа қатысы жоқ журналистерден сұрасаңыз, сол кездегі 90-шы жылдарда жұмыс істеген редакторлардан, мына үкімет саясатты көп жазған азаматтардан сұрасаңыз, Матаевты бірінші орынға қояды. Бәрі айтады. Міне, бүкіл бас хатшылардың ішінде Сейітқазы Матаев сол классикалық үлгісі болды деп айтады. А яғни сіздің ойыңызша онда қазір мысалы Матаев қараша түсіп жатқан кейбір әріптестеріміз президентке арнайы хат та жолдады. Қазақстанның пен клубы және әділ сөз ұйымы, шатыспасам осы екі ұйым бірігіп президентке арнайы мәлімдеме жолдады. Матаев қараша түсуіңізді сұраймыз деп. Сіздің ойыңызша президент қараша түсуі мүмкін Матаевқа, қалай ойлайсыз? Бұл құжат демес, менше президент қазір осындай арнаулармен ашық қаттар демес, маңайында дәл қазір кабинетіне кіре алатын, оған ықпалы бар адамдардың сыбырлағанын тыңдайтын сияқты. Өйткені өзіңіз байқасаңыз, бір күннің ішінде журналистер 300-ден астам журналист қол қойып хат жазылды. Ол үлкен күш. Өйткені оның ішінде билікшілдер де бар, оппозицияшылдар да бар, екеуіне де қосылмайтын журналистер бар. Ол мен Матаевтың беделінің бір көрсеткіш деп білемін. Ал бірақ мен ойлаймын, дәл қазіргі таңда менің білуімше, менің естуімше, президентке сол Матаевты жамандап, ол кезінде өзіңізбен бірге істеген шығар, бірақ осындай мындай былықшылыққа салынып жатыр, сіз қазір оны қорғасаңыз, жемқорлыққа қарсы күреске кедергі кетесіз деп айтып жатқан адамдар бар деп ойлаймын, және мен естідім. Сондықтан президент өкінішке орай осы хабарды қарамайды, тәуелсіз журналистердің айтқан пікірін қарамайды, жаңағыдай ашық хаттарды қарамайды да дәл қазір міне бүгін кабинетінде отырып құлағына сыбырлап отырған адамның сөзіне иланады деп ойлаймын. Жақсы түсінікті. Онда мына хабарымыздың аясында жалпы өзі жарты сағаттың ішінде сыйғызу сәл қиындау болып жатыр. Сізге сұрақтар да көп келді. Бірінші сұрақтарды қойып алайын ба, әлде тағы бір видеоға назар салайық па? Сіздердің еңбектеріңізді көрейік. Онда олай болса, біз дәл бүгінгі осы Матаев ісіне байланысты Матаевтың адвокатынан аудио сұхбат алған едік. Шағын ғана пікірі. Бүгін жағдай шешіле ме? Арғарай қамау және не істеу мәселесі жөнінде сот мәселесі әлі бүгін болады деген, бірақ әлі белгісіз. Соған байланысты сұраған едік. Қысқаша айтты. Сейітқазы Бисімғазыевич находится в СДВД. Предварительно по информации антикоррупционной службы по городу Алматы санкционирование ареста в Медеуском районном суде будет сегодня возможно. Но мы не владеем еще информацией. У них есть определенно установленный срок в 72 часа, который заканчивается завтра в 9:30. И до этого срока они в любой момент, значит, выйдут в суд с ходатайством о санкционировании ареста. А бұл Матаевтың адвокаттарының біреуі Мадина Бакиеваның пікірі болды. Енді тіпті адвокаттардың өзі қазір Матаевтың арғарайғы тағдыры не болатындығын, соты қашан болатынын, болмайтынын біле алмай отыр. Яғни ол кісінде қазір уақытша тергеу изоляторында отыр ол кісі. 78 сағатқа дейін сол жерде отырады. Енді сол осы 78 сағаттың аралығында ол кісіні ары қарай не істейтіндігін сот шешуі керек. Ол соттың қашан бүгін болады деп жарияланған, бірақ белгісіз болып тұр әзір бүгін. Ертең кешке дейін уақыт бар әлі. Дегенмен, әбеке, қазір сізге біршама сұрақтар келіп жатыр сайт бойынша. Сол сұрақтарды қойып отырайын. Сіз қысқаша мүмкіндігінше жауап беріп отырсаңыз. Матаев мырзаның ұсталуы кәсіби қызметіне тікелей қатысты деп ойлайсыз ба, дейді Жазира дейді. Кәсіби және қоғамдық қызметіне қатысты деп ойлаймын. Екінші тілектес деген азамат жазыпты. Журналистерді қудалау мәселесінде биліктен тікелей қызметіне қатысты қудаланған журналистерді атап бере аласыз ба, және қудалану себептері қандай, дейді. Енді мен бүгін Фейсбукқа осы хабар туралы анонс бергенімде Мақсұт Оразай ағамыз жақсы айтыпты. Сіздердің тақырыбыңыз журналистерге қысымның себептері деп қойыпсыздар ғой. Сөзі Мақсұт ағамыз айтыпты, себептер белгілі ғой. Мақтасаң қудаламайды, сынасаң қудалайды деген сияқты. Сондықтан жаңа өзіңізде біраз қудаланып жүрген редакциялар мен журналистерді атадыңыз. Оның мен де соған қосыламын, және айтатыным, Матаев қазір өзінше бір төбе болып отыр. Өйткені бұл қайткенмен де мен өзі сол ұйымның мүшесімін. Журналистер одағының төрағасына осындай жасыратын жоқ ашық айтып қоқан-лоққы жасалуы, оның қоғамдық, кәсіби бизнесіне қол сұғуы
Ол мына әрбір журналистке қатысты деп ойлаймын. Сондықтан бұл қазір бүкіл журналистік қауымның бір-біріне деген қолдауы, көмегі, ынтымақтастығы қалай болады, соны өз сынынан өтіп жатыр. Руслан дейді, Қызылордадан журналистердің құқығын қорғайтын заңдарды атап беріңізші. Бүгінгі таңда журналистің кәсіби қызметіне қатысты қабылданып жатқан ел заңдарының пәрменділігі қандай дейді? Пәрменділігі өте нашар, өйткені баспасөз туралы заң болғанымен өзі бұқаралық ақпарат құралдар туралы бәрібір басқа қосымша заңдар, әртүрлі саладағы заңдар көптеген тыйым салады. Ал ең басты кез келген журналист өзінің жазу столына қойып қоятын құжат ол Қазақстан Республиканың конституциясы. Конституцияда бап бар, Қазақстанда цензура жоқ, сөз бостандығы қамтамасыз етіледі. Осы сөзбен жұмыс жасай беру керек. Иә, одан бөлек бұқаралық ақпарат құралдары туралы заң бар. Иә, мен айтып отырмын, олар бар, бірақ сосын басқа да шектеу тек қана осы. Мысалы, тұңғыш президент туралы заң бар. Оның ішінде біраз нәрселер тыйым салынған. Әртүрлі заңдар бар, бірақ сол конституцияға сүйенсеңіз, қор болмайсыз. Нариман Талдықорғаннан дейді, тәуелсіз бақтар тек қана тәуелсіз саяси көзқарасы үшін қудаланып жүр дей аламыз ба? Жас Алаш пен Жасан Зекейұлының сотынан саяси астар іздеу қаншалықты дұрыс? Ол жеке адамның ар-намысына қатысты түскен шағым емес пе дейді? Ертең сағат 10-да қалалық сотта сол Жас Алаш пен Жасай Мырзаның апелляциялық соты қаралады. Мен сол баруға тырысамын. Ал жалпы қысқаша айтатын болсақ, мен сотта болдым, қатыстым. Бір жерде егер де билік тарапынан жоғары жақтан айтақтау немесе қолдау болмаса, бір бизнесмен Жас Алаш сияқты ұлттық тарихи газетке қарсы шығады деп мен ойламаймын. Ал жалпы осы жердегі бір мәселені анықтап алсақ, әрине, мысалы сол тәуелсіз бақтар дейміз, еркін сөзді айтып жүрген бақтар, оларға жасалып жүрген қысым, оларға жасалып жүрген жаңағындай бір қандай да бір қудалау, қылмыстық істердің барлығы ол сенің кәсіби қызметің үшін, сенің өстіп ашық айтып қойғаның үшін деп жасалмайды ғой. Ол қандай да бір жеке азаматтың шағымы бойынша, немесе бір ұйымның шағымы бойынша, немесе тағы бір басқа себепті сылтаулар тауып жасалады емес пе? Осы жерде жалпы мына кәсіби қызмет пен жеке мәселені қалай ажыратып алуға болады? Енді журналистік қызметтің өзінің жаңағы қызығы мен шыжығы бар ғой. Қызығы дейтініміз үлкен мүмкіндік. Яғни өзіңнің позицияңды, өзіңнің белгілі бір оқиға, құбылыс туралы ойыңды қалың оқырманға жеткізе аласың. Менше екінші жағы болу керек. Жалпы мен оппозиция ретінде оны айтпауым керек шығар. Бірақ айтайын, жауапкершілік болу керек. Жауапкершілік. Оны неге айтып отырмын? Өйткені мен өзім... Нариман да соны меңзеп тұрған сияқты. Бұл Жас Алаш пен Жасын Зекейұлының ортасындағы дүние ғой. Жауапкершілік деп отырғаным, кез келген журналист өзінің мақаласын немесе хабарын жасағанда да заң тұрғысынан қарау керек деп ойлаймын. Сосын бізде екінші бір кемшілік бар. Тіпті тәуелсіз басылым болу дегеннің өзі қиын ғой. Ол қалай тәуелсіз болады, егер ол белгілі бір партияның газеті болса, егер де ол белгілі бір олигархтық топтың газеті болса, қалай ол жаңағы тәуелсіз болады, егер ол формалды түрде тәуелсіз болып отырып, мемлекеттің қаржысын алып отырса, меніңше ол тәуелсіздіктің де формалары көп болып кетті. Бірақ сондықтан мен айтатыным, мына қазіргі мына сұрақты сіз айтып отырған сұраққа келісіп отырсам, сол тәуелсіздіктің өзін журналистер асқан жауапкершілікпен алып жүру керек. Яғни белгілі бір халықтық, қоғамдық ұранды көтеріп жүр. Салмағы бар дейсіз. Халықтық, қоғамдық дұрыс ұрандарды көтеріп жүріп, соларды қозғап жүріп, бір кішкентай кәкір шүкірден сүрінбеу керек. Яғни әрбір сөзіңе абай болып, заңдық қандай қоғамда өмір сүріп жатқанымызды білеміз ғой. Мысалы, кешегі Мамбетәлі мен Нарымбаевтың өзі де Фейсбуктағы блогты қазір интернет ресурс деп айтып жатыр ғой. Сондағы бір бет қағаз үшін мысалы сотталып жатыр. Әлі апелляциясы қаралған жоқ. Сондықтан мен айтарым, журналистикеде іштей жауапкершілік болу керек. Бірақ ол жауапкершілік қорқу, үрей, үрку немесе белгілі бір қиын тақырыптардан қашуға келмеу керек. Ол азаматтық позициясынан айырылып қалмау керек. Мынандай бір сұрақ түсіпті. Нұрғалым Әбенұлы дейді, журналистер одағының төрағасымен тікелей қарым-қатынасыңыз қалай еді? Ол кісіге аз қаражат жеді деген айып тағылып отырған жоқ. Осы тұрғыда сіз ол кісіні қалай ақтап алар едіңіз дейді.
Мен адвокат емеспін, бірақ қатынасыңыз қандай еді? Қатынасым өте жақсы. Тағы да қайталап айтамын. Жалпы Матаевтың барлық журналистермен осы азаматтық белсенділердің барлығымен дерлік қатынасы жақсы болу керек. Енді ең қиналған кезде, тіпті оппозицияда жүрген кезде бізге талай дос жарандарымыз қасымыздан қашып, жолауға қашып жүрген кезде өзінің мінбесін берген, баспасөз клубының ғимаратын беріп, баспасөз мәслихатын өткізуге көмектескен адам болса, осы күнге дейін қатынасыңыз жақсы. Ой, қатынас жаман емес. Ал осы тұрғыда сіз ол кісіні қалай ақтап алар едіңіз дейді. Ақтайтыным аз қаражат жеді деген айып тағылып жатқан жоқ дейді. Нақты сумалар бар дейді. Былайша айтқанда. Тағы да қайталап айтамын. Матаев сол бір белгілі бір дәрежеде Қазақстандағы заңнаманы жақсы білетін және ұлттық баспасөз клубы Қазтаг агенттігі қалай қызмет жасау керек, қалай заңды бұзбау керектігін анық білетін азамат. Және менің білетінім ол өзінің абыройын биік қоятын азамат. Оның осы менің білуімше осы күнге дейін машинасы да жоқ. Қоғамдық транспортпен жүреді. Көшеде көрсеңіз, осы форумент пен үйінің арасында жаяу жүреді. Сосын оның бір шылқып тасып баратқан байлығы да жоқ. Ол өзінің қаражатын сол Қазтаг сияқты агенттікті дамытуға, журналистер одағын жандандыруға, ұлттық баспасөз клубты жандандыруға жұмсап жатқан азамат. Сондықтан ол барып бір сомаға бола өзінің абыройынан айырылды деп мен ойлаймын. Бәлкім арандату болуы мүмкін, бәлкім қолдан жасалған құжаттар болуы мүмкін. Қарайық, сот процесі немесе тергеудің кезіндегі уақыт көрсетеді. Тағы бір сұрақ түскен екен, мен сол соңғы сұрақ, мен сайттағы ол сұрақ сізге қойып өтейін. Газеттерге салынатын, адам миына сыймайтын айыппұлдарды қалай тоқтатуға болады дейді Серік Шымкент қаласынан. Айыппұлдың мөлшерін аспаннан ала сала ма, әлде соттар қай негізге сүйеніп іске қабылдайды? Бұл мәселе басқа елдерде қалай шешілген екен дейді. Шетелде әртүрлі құжаттармен реттелген. Баяғыда 2000 жылдары КТК деген телеарна маған қарсы үлкен бір ақпараттық науқан жасаған. Яғни мені айыптап бір әртүрлі жаман қылмыстар деп бір хабар жасаған. Осы қазіргі бір Нұр Отанның белді мүшесі Артур Платонов деген бір журналист сонда мен туралы хабар жасаған. Сонда мен сол намысыма тиді деп сотқа берем дедім. Бірақ олар сол соттан қорқып маған эфир берді. Мен бар эфирде сөйлеп өзім айтатынымды айттым. Яғни жоққа шығарып. Сөйтіп сотқа берген жоқпын. Сонда бір үлкен адвокат маған айтқан, мен айттым, мыналардан өндіріп алайын КТК-дан. Мына мен жеңіп тұрмын бұларды деген кезде ол маған бүйтіп айтқан. Айналайын Әміржан. Сен ар намысыңды қорғап шықтың, саған эфир берді, енді сен сотқа берсең, бір теңге деп бер дейді де. Бір теңге айыппұл, моральдық мен зардап шегуім. Сол бір теңгені жеңсең, сенің моральдық жеңгенің одан көп болады. Әйтпесе белгілі бір бұқаралық ақпарат соны бердіңіз біз? Берген жоқ, мүмкін олар маған эфир берді ғой. Олар маған эфир берді, сол мен өзімнің айтқан сондықтан айыппұлдар бізде қайдан алынады дейді жаңағы. Меніңше бұны заңмен реттеу керек. Мен қазір дәлірек айта алмаймын. Осыдан 1-2 ай бұрын мына ақпаратқа қатысты бір заңдарға өзгерту енгізіп жатқан. Оны меніңше мамандардан сұрау керек. Сол кезде осы мәселені мына әділ сөз журналистер одағы Матаев мырзалар қолдап ондай айыппұлдарды бұқаралық ақпарат құралдарына қатысты, олар жаңағы мынандай белгілі бір шектеулі болу керек деген ойда айтылған. Мен өзім сол ойды қолдаймын. Бұл шамасы жаңағы Жасалаш газетіне әуелде 400 миллион теңге өндіріп алған болды. Кейіннен олай тұрып 10 есеге шегеріліп 40 миллион. Соның өзі де аз ақша емес қой. 40 миллион дегеніңіз ол үлкен ақша қазір. Тағы бір болжам айтылды. Ол енді осы Матаевті қолдаушылар тарапынан айтылды. Ол бізде мұрагер операциясы қазір бастала бастады. Яғни болашақ билікке ұмтылушылар Қазтаг сияқты, ұлттық баспасөз клубы сияқты үлкен трибунаны өздеріне алып алмақшы дегендей ойлар айтылды. Бұған не дер едіңіз? Енді жоққа шығара алмаймыз. Ол жалпы мұрагер операциясының дайындық бүгін басталған жоқ. Ол баяғыдан басталып келе жатыр. Қазіргі таңда Қазақстанда көкірек ояу көз ашық кез келген азамат біледі, қай бұқаралық ақпарат құралдар, қай кланға, қай топқа жататынын, оның өзі тіпті ашық баспасөзде жарияланып жүр, қандай жаңағы бейресми холдингтер бар екен, қай шенеунік, қай олигархтың қол астында екен. Сондықтан ол ешкімге жасырын емес. Бұл егер сол операцияға дайындықтың бір көрінісі болса, сол бір көрінісі қана. Өйткені бұдан да басқа үлкен сізбен біз біле бермейтін процестер жүріп жатыр. Яғни қазір мемлекет амалсыздан бюджетке ақша түсіру үшін
жекешелендирүүдүн жаңы науканын жарыялап кайта жанагы аэропорттарды, завод фабрикаларды берип жатыр ғой. Сол сыяктуу казыр сол мурагер операциясынын алдында бухаралык акпарат куралдар нарыгында да сондай кайта бөлүү жүрүп жатыр. Бирок ол коомдон тыс жасырын купия, балким сол Матаевтер сол операцияга купия араласкысы келмей коюлган бир шарттар менен келишпей осындай кактыгышка бардым. Ким бул тагы да бир болжом. Абеке, инде ар түрлүү болжомдор айтылып жатыр. Хабарыбызды кичине кортундуласак. Ар түрлүү болжомдор айтылып жатыр, жана саясий себептер айтылып жатыр, жана мурагер операциясы деп рейдерлик дедик, тагы башка себептер дедик. Бирок осу бул инде ашыкка чыгып кетти. Жана аны мына эмес президенттин алгашкы баспасөз катчысына каршы, журналисттер одагынын башчысына каршы, улуттук баспасөз клубунун башчысына каршы жана өзүңүз айткандай ыкпалды, өтө таанып билиси мол клан аралык тартыштардын баарынан хабардар азаматка каршы мындай үлкөн кампания башталды. Бул түптүн түбүндө айналып келгенде шыны менен әлгі орусча айтканда банальный жемкорлук болуп чыкпасына ким кепил? Сиз ондай версияны кайда калтырасыз? Матаев кепил, Матаевдин тажрыйбасы кепил, Матаевдин эл билетин азаматтык позициясы кепил. Ашык сот процесси болсо ашык сот процесси кепил болулады. Өткөнү биз калай ондай иштер козголатын, калай уюмдаштырылатынын бәрін билебиз. Балким мисалы Серик Ахметовдун өзүн соттаган кезде премьерде сонун мурунку көмекчисинин күбөлүгү аркылуу соттап жиберди го. Сол сыяктуу балким эртең бийликтин ичинен бирөөлөр чыгып жатса мен таң калмайм. Сондуктан эгерде осылай үлкөн казыркы таңда энди эртең саат 9:30 чечилетин болуп тур го. Ол үлкөн чечим болот. Эгер аны отургузсатын болсо жана бул маселени баштаган адам жай аномнуу адам эмес. Калай болгондо да жай аномнуу кызмат эмес, бул тикелей мурунку Финпол жана каржы полициясынын ишчилери. Мисалы эгерде казыр 9:30 чечилип, эртең 9:30 дейин чечилип, аны бостандыкка чыгарып атса, ал бир жайт. Ягъни бийлик өзүнүн уаждери, далилдери укук коргоо органдарынын аз экенин мойындаганы болот. Эмесе бирөө көлдөнүн араласуу да мүмкүн. Ол да орун алуу мүмкүн. Ал эгерде анын жанагы камакта отурууну созатын болсо, бунун өзү үлкөн сот процессине алып келет. Сол сот процессте Сейтказы менен анын уулу өзүнүн ак экенин бюджеттен каржы жемегендигин далилдөө керек деп ойлойм. Ондо соңку сабал жалпы осу Казакстандагы журналисттерге салып жаткан осындай бир кылмыштык иштер, буларды азайтуудун немесе осуларды бир жарыялыкка жеткизүүдүн бир ортак бир универсалды жолу барбы? Билесиз ба, сиз мына кез келген типти аса катты дамылган демократиялык коомдорда сол элди башкарган президенттерде депутаттарда иммунитет деген болот. Саясий иммунитет. Ягъни өткөнү депутат же президент белгилүү бир ыкпалдуу топторго жакпайтын чечим кабылдайт. Тагысында билип отуп түшүнүп отусуз го, иммунитет деген сөздү айткым келип отур. Арине журналисттерде алар Казакстандын азаматы, баары менде кукугу да миндети бирдей. Оларды бизде бөлөк жагы дарыгерден, мугалимден жагы башка бир мамандыктан бөлөк кое албайбыз. Дал сондай миндети бар, дал сондай кукугу бар. Бирок калай болгондо да әлеуметтік, қоғамдық, оның ішінде мынау билікке қатысты пікір айтып жүрген, яғни белгілі бір топтардың, керек болса Ресейдің, басқа бір Евразиялық одақты маңайында жүрген мемлекеттердің мүддесіне тиетіндей мақала айтып жүрген, жазып жүрген, пікір айтып жүрген журналистер қалай болғанда да белгілі бір дәрежеде кәсіби иммунитет болу керек. Өйтпесе, егер олар ертең көптің бір болып сотталып кететін болса, онда жемқорлық туралы жазбайды. Аудан әкімі, облыс әкімі, министр туралы жазудан қорқады. Айтады, жаңағы бәлесінен аулақ, тыныш жүргенім жақсы дейді. Сондықтан бәлкім кәсіби қызметіне белгілі бір дәрежеде қолдау, қорғау, әрине заң аясында белгілі бір иммунитет керек шығар деп ойлаймын. Онсыз ертең кез келген жаңағы журналисті, ол жалғыз Матаев емес, бір билікке жақпаған кез келген журналисті тұрмыстық, әкімшілік, кез келген жаңағыдай жемқорлық баппен соттап жіберуі мүмкін. Ол қоғам болып ойланатын жайт.
Және бұл туралы қазір өкініш көрек қамақты отырған журналистер одағының төрағасы Матаев мырза ойлану керек. Мен өліп қамақтан шыққаннан кейін мен оған барып осындай бір заң жобасын жасайық деп айтамын. Жақсы әбеке, көптен көп рахмет сізге. Біздің де қазір Азаттық лайфтағы эфиріміз осымен аяқталды. Біз бүгін журналистерге жасалып жатқан қысымдардың себебі деген тақырыпта әңгіме қозғадық. Біздің студиямыздың сарапшысы болған бүгінгі саясаткер Әміржан Қосанов. Сіздерге де рахмет. Сау болыңыздар.